Саламатсыздар ма, балалар? Мен сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Дені сау тұрып, үшінші сынып. Сабағымыздың тақырыбы жаттығу арқылы икемділікке дамыту. Қауіпсіздік ережесін үнемі естен шығармауларымыз қажет. Жаттығуларды үйде жасағандықтан спорт киімі болуы керек. Және қауіпсіздік ережесі сақина, саға, сырғаларыңызды алып тастауларыңыз сұралады. Жаттығуды жасаңыз бұрын ең алдымен өздеріңізге қолайлы, ыңғайлы жерге орналасып алыңыздар. Қолдарыңызды жоғары көтергенде алақандарыңыз ішке қарап тұруы қажет. Ал ендеше жаттығуымызды бастайық. Бірінші жаттығуымыз басқа арналады. Екі қолымызды белге қойып, бір дегенде алға, екі дегенде артқа, үш дегенде солға, төрт дегенде оңға. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз иыққа арналады. Екі қолымызды иыққа қойып, бір, екі дегенде алға, үш, төрт дегенде артқа. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз қолға арналады. Екі қолымызды алға қойып, қолымызды қайшылатамыз. Бір дегенде оңға, екі дегенде солға, үш дегенде оңға, төрт дегенде солға. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз белге арналады. Оң қолымызды сол аяққа, сол қолымызды оң аяққа тигіземіз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз аяққа арналады. Оң аяғымызды алға қоямыз, сол аяғымызды артқа қоямыз. Оң аяғымызды бүккенде сол аяғымыз жерге тию керек. Екі қолымыз тізеде. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Енді керісін жасаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығымыз аяқталды. Соңғы жаттығымыз аяққа арналады. Оң аяқпен бес рет, сол аяқпен бес рет, қос аяқпен бес рет секіреміз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Бір, екі, үш, төрт, бес. Жаттығымыз аяқталды. Рахмет.